Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. Студиямыздың бүгінгі қонағы Қазақстан Коммунистік Халықтық Партиясының Алматы филиалының төрағасы Элнур Бейсенбаев. Армысыз. Саламатсыз ба? Осы коммунистер деген кімдер өз бүгінгі таңда Қазақстанда? Сендер өздеріңді кім деп есептейсіңдер? Бұрынғы коммунистік жүйе жоқ. Бұрынғы дүниежүзін қорқытып жүрген интернационал жоқ. Сонда Қазақстанда қандай бір топырақ бар осы коммунизмге деген? Сендер бір фейк, бір жасанды ұйым емессіңдер ме? Енді осы соңғы бір 7-8 жылдың ішінде әртүрлі осындай сіздің айтып отқан сұрақтарыңыздың тарапындағы сұрақтар біздің партияға көптеп келеді. Айтады, осы неге сендер қандай коммунистсіңдер? Неге Қазақстанда коммунистер керек емес қой? Қазір біз капитализмді құрып жатырмыз, нарықтық заман, сендер жаңағыдай жоспарлы экономика, капитализмге қарсысыңдар, социализм құрасыңдар деп. Енді жалпы біздің партия, тіркелген партия Қазақстан Республикасы бойынша 90 мыңнан аса біздің мүшеміз бар, 100 мыңға жетіп қалдық. Қазіргі таңда Қазақстан Республикасының парламентінде өзіміздің фракциямыз бар, халықтық коммунистер дегеніміз, 7 мандатымыз бар, әртүрлі мәслихаттық деңгейде де өзіміздің депутаттарымыз бар, жергілікті органдарда жұмысшыларымыз да бар. Жалпы қазіргі таңдағы Қазақстан Республикасындағы функционалды түрде жұмыс істеп жатқан саяси партиялардың қатарындамыз. Бірде-бір президенттік сайлауды өткізген емеспіз, парламенттік сайлауды әрқашан өзіміздің ойымызбен, тұғырнамамызбен әрқашан осы сайлауға қатысып отырдық. Жоқ, ол түсінікті, ол түсінікті. Енді сіз идеологияны айтып отырсыз ғой. Ол қас керек емес па қазір жастарға? Әрине, 20 жыл сана уланды, соңғы 20 жылда тәуелсіз жастар өсті. Оларға айтты, бұрынғы сол коммунизмнен нан тауып жек келген ағаларымыз бір күнде коммунизмді жек көріп кетті де айтты, жоқ, біз қателесіппіз, осындай да осындай, жастарымыз қате дұрыс болмапты деп, сол бұрынғы жүйені жамандау арқылы өздеріне бір очко дейміз ғой енді, өздеріне бір ұпай жинай бастады. Ал жарайды, түсінікті, оның барлығы түсінікті. Сендерде Қоңыров деген депутат бар. Иә. Енді сенің басшың шығар, коллегаң шығар. Иә. Мынау коммунистер өзі солшыл партия ғой. Иә. Әділеттілік. Иә. Теңдік деген сияқты. Теңдік, әлеуметтік, теңдік, әлеуметтік жауапкершілік. Наурызда сол Қоңыров мынау бүкіл Қазақстан бойынша нанның бағасын көтеру керек деп мәлімдеп жатыр. Сонда сол жаңағы солшыл партияның депутатының осындай мәселе көтеруі бұл саяси шизофрения емес пе? Жоқ, бұл ортаға тасталған бір кішкентай ғана ой. Бізде қазіргі мына тілшілер, иә? Жоқ, ол ой болсын. Жоқ, мынаны қараңыз, сіз түсініңіз. Жоқ, мен түсініп отырмын. Мен сізге түсіндірейін де жауап берейін де сұрағыңызға. Мынаны қараңыз, қазіргі таңдағы тілшілер жаңалық іздейді. Мысалы, ертең девальвация болады деп мен айтсам, барлығы соны жазады. Менің кім екенімді, экономистпін ба, экономист емеспін ба, адаммын ба, мен жоқ, оқыған ба, түрмеден шыққан ба, ол қызықтырмайды. Мен айта салсам, ертең девальвация болады, 500 теңге. Жоқ, ол айтты ғой. Иә. Ана ауыздан айту арқылы қайтара алмайсың ғой. Жоқ, енді одан кейін жауап берді ғой. Соны айту арқылы сол нанның мәселесіндегі үлкен проблеманы көтердік біз. Бізде әлеуметтік нанның бағасын мемлекет ұстап тұрады да, 50 теңгелік. Басқа нанның бағасын қараңыз сіз. Рамстордағы нанның бағасын қараңыз, 400 теңге. Кеше кішкентай бір литовский нандар келіп жатыр, мен кеше сатып алдым. 385 теңге мынандай қара нан. Біз әлеуметтік нанның мәселесін көтеру арқылы мемлекет өзінің дотациясымен сол 56 теңгені ұстап тұрады да, мемлекет өзінің тарапынан. Бірақ басқа жағы құлай береді. Бізде бар ғой 50 теңгелік нан. Жоқ, мен оқыдым ғой. Оққан кезде ол былай айтты. Ол жаңағы ана бізде сатылып жатқан әлеуметтік нанның бағасын 3 есеге көтеру керек деді. Енді сендер солшыл партиясыңдар. Сендер әділеттілік жаңағы өздерің айғарап жүрсіңдер. Сонда бүкіл Қазақстан аш болу керек па сонда? Жоқ. Мысалы сізге кейбір жанұялары бар, тек қана нан мен маймен отыратын. Солардың жағдайы қалай болады? Ол қараңыз, біз тек қана осындай мәселелерді көтеріп жүрген партиялардың біріміз. Негізі біз айтып жүрген әлеуметтік мәселелер, кеше де мен тағы бір осындай пресс-конференцияда осы мәселені айттым. Бізде қазіргі Қазақстан Республикасындағы жұмыссыздық мәселесін, жалақының төмендігі, кешегі зейнеткерлердің жасын ұлғайтылуы, девальвация, біз осылардың барлығына қарсымыз. Әрқашан қарсы болғанбыз. Сұрақтан қашпаш, ол неге нанның бағасын 3 есеге көтереміз деп айтты, өз айтты ғой. Ереке, мен сізге жауап беріп жатырмын ғой. Сол мәселені айту арқылы біз соның ішіндегі бүкіл проблеманы Қоңыровтың өзі толыққанды айтып түсіндірді. Мен енді Қоңыров емеспін ғой, сізге толыққанды түсіндіріп беретін. Ол кісі айтты, кейіннен неше түрлі газет журналдарға да өзінің жауабы шықты. Оқысаңыздар болады, ол ішіндегі бүкіл проблеманы көтердік мәселені. Қандай проблемалар бар, солардың барлығын айттық. Біз кішкентай ғана бір нәрсені бетін жауып қою арқылы 50 теңгеміз нан, жол жүру 80 теңге деп жауып қою арқылы артындағы үлкен проблемаларды көтергізбейміз, айтқызбаймыз.
Басқа жерде қандай мәселе болып отқан, көрдіңіз ба? 300 теңге деген клич тасталды қоғамға. Барлығы бұзара жүр. О, қалай коммунистер 300 теңге деп айтады? Неге олар 300 теңге деп айтады? Қалай олар? Біз өзіміз нан мен майға өмір сүріп отқан. Дұрыс айтасыз. Бір кусок нанды таба алмай отқан ауылда жас отбасылар бар. Өзінің бала отбасына, жа бала бақшасына ақшасын төлей алмай отқан, бір отбасыны бір атаның, апаның зейнетіне бағып отқан отбасылар бар. Біз оларды білмейді емеспіз. Білеміз. Жақсы, келістік, келістік. Сен өзі рас, ана бұрынғы коммунистердің бір несі бар сенің бойында, қасиеті бар. Олар сөйтіп көп сөйлейді де, харизмасы бар өзінің. Өзі соның дискуссияға жақын болады. Келесі бір сұрақ. Сендер осы менің ойымша, әлеуметтік желі мен жай коммунистік идеология екеуі бір-біріне сәйкес келмейді де. Өйткені әлеуметтік желі дегеніміз ол капитализмнің енді ең бір тұнып тұрған жері. Ал сендер өздерің коммунистсіңдер. Бірақ сендер әлеуметтік желіні керемет пайдаланасыңдар. Ана Сұлтан Әлі деген жігіт бар Оралда, одан кейін өзің барсың. Сендерге ана партияның басшылары ұрыспай ма, әлгі буржуазияның өнінің ішіне кірмеңдер деп? Жоқ, енді сіз бір коммунистік идея дегенді барлығы осы қоғамда бір ескілікпен салыстырады да, ескілік біз бір эволюцияға ұшырамайтын, жаңашылдыққа бет бұрмайтын, бір баяғы ескі бір 90-80 жастағы бір ата кемпір шалдардың партиясы деп. Олай емес. Бізде партиямыздың 35% жастардан құралған. Мен Алматы қалалық филиалының төрағасы, мен жасым 28-де. Бізде осындай жастарымыз көп. Әлеуметтік желі деген ол заманда болған жоқ. Ол ешқандай да ол буржуазияның немесе қазіргі таңдағы биліктің құралы емес. Ол қоғамдағы бір белгіленген адамдармен виртуалды хабарлама алмасу, адамдармен бір кішігірім болса да оңай байланысқа түсудің бір құралы. Біз соны құрал ретінде пайдаланамыз. Онда тұрған ештеңе жоқ деп есептеймін. Біз барынша бүгінгі заманның заттарының барлығын, бүгінгі заманның жаңашылдықтарын барлығына қолдануға біз әрқашанда дайынбыз. Біз өсеміз, өнеміз. Бізде де эволюциялық текетірестер болады. Мысалы, мен де кейде ағаларымның, көкелерінің идеологиясымен келіспейтін кездер болады. Мен 20% біздің партияның белгіленген идеологиясымен кейде келіспейтін кездерім болады. Мен келіспеймін. Мен өзімнің ойымды айтам, өзімнің ұсыныстарымды айтам. Бізде кәдімгі қатты осындай сізбен пікірталас бұл бер жағы. Біз кәдімгідей жеке басқа да өтіп кетіп пікір таластыратын кездеріміз болады. Сендер мысалы сұхбаттарында жазылған ба? Мынау Қазақстанда таптық, антагонизм бар, біз анау буржуйды жеңуіміз керек деп. Онда қандай сұхбаттардың негізгі бөлімдер қандай? Біздің басты тұғырнамамыздың басты бөлімі қазіргі таңда 2013 жыл болды. 2013 жыл біз жаңа устав қабылдадық. Жаңа уставтың басты мәселелердің бірігі бізде әрине интернационализм бізде бар. Әлеуметтік теңдік бізде ең басты. Жұмыссыздықты жою. Жастарымызды бизнесқа емес, еңбекке баулу. Біз ең басты бір қоятындарымыз. Кішкентай кезінде мектеп жастарындағы, қазіргі таңда бізде білім министрлігі тағысын-тағы көкелеріміз айтып отыр ғой, мектепке бизнесті енгізу керек. Бизнесқа үйрететін сабақтарды енгізу керек деп. Бұл үлкен қате пікір. Мектепте екі нәрсені үйрету керек. Баланың еңбекке баулуы, сосын кейін үлкенге деген құрмет. Енді тыңда. Еңбекке баулу деген ол бизнес. Бизнес дегеніміз бүгінгі таңда бүкіл дүние, бүкіл сіз нарықтың заманның азаматы ретінде тыңда, бүкіл дүние жүзінің экономикасының дамуының алғы шарты ол адамның бизнеспен айналысуы. Сонда сендер не бүкіл Қазақстанның халқының барлығын тек қана ана қол жұмыс істесін деп ойлайсыз? Сіз бизнес деп не қалай түсінесіз? Бизнес деген сіз қалай түсінесіз? Еңбек дегеніміз ол бизнес. Менің ойымша. Сізге еңбек деген бизнес. Мысалы, қателесесіз. Интеллектуалдық еңбек бар. Мені қараңыз. Банк сіз шетелдегі бизнеспен түсіндірмелі біздің бизнесті екеуін қатар қоймайды. Біздегі бизнес деген қалай түсіндіреді? Мен өзім мұғаліммін. Иә. Тарих пәнінен 5-6 сыныптарға сабақ беремін аға. Иә. Бізде осы сабақты енгіземіз деп мына жандай шаптар жүгірді. О, бизнестегі неге мен сұрақ қоймаймын ба? Қалай кән дайын ба бізде? Пәннің аты дайын ба, сабағы дайын ба, кітабы дайын ба? Ол не? Баяғы өзін өзі тану деген сабақ енді ғой. Сол сияқты жобалар бірінші енгізіп аламыз, кейін ар жағын көреміз ғой деген сияқты. Көрдіңіз ба? Мен бизнесқа қарсы емеспін. Бизнесқа мен қарсы болып отқан жоқпын. Мен саудагерлікке бір мемлекетті дамытатын жастардың пайда болуына, бізде де Цукербергтің туылуына мен толыққанды оларды қолдаймын. Ондай азаматтардың барлығына да мен дайынмын. Олардың болғанына мен қуанамын. Бірақ бізде формасы дайын емес та аға. Бізде айтуын айтылады, одан кейін іске кіріседі, бакалаврды енгізген сияқты. Біз өзіміз оқыдық қой, кредиттік жүйе. Біз қалай бітірдік кредиттік жүйе? Сол баяғы жүйемен ұштастырып, құрайшын 90-100 деген балды қойып солай бітірдік. Түсінгенде жоқпыз, балонның конвенциясы не екенін білгенде жоқ біздің студенттер. Аға көкелеріміз ана
жаңында мен балдық жүйені қалай қоятын да түсінген жоқ сабақ беретін. Бірақ айтыр барымыз біз ішінде. Біз осындайдан қашуымыз керек та. Бізге керек екен, шетелде бар екен, Европада бар екен бизнес сабақ беру. Біз соған кірсек, бірінші тұрнамасын дайындайық та, фундамент жоқ қой, фундамент. Дүниежүзілік қауымдастыққа кіруге қарсысыңдар. Балон жүйесі деген ол бүкіл дүниежүзілік жүйесі. Жоқ, балон, мен сіз түсініңіз да, мен ештеңеге қарсы емеспін. Балон жүйесіне де біз интеграцияға да басқа елдермен бірге байланысқа біз қарсы емеспіз. Бірақ басқа дүниелерде болып жатқан дүниені бірінші тұрнамасын, фундаментін дайындап үйренейік те біз. Дайынсыз мысалы нәрселерге біз дайынбыз да әрқашан. Жоқ, бізге балон керек па? Керек, бізге жақындатып қоямыз. Бізге фастфуд керек па? Жоқ, обязательно бізге фастфуд керек. Жастарымыз семіз болу керек па? Біздікі де семіз болу. Азынан кешке шейін смартфонмен отыру керек па? Отыру керек. Бізде смартфон тарату керек па? Әлемдегі ең бірінші Galaxy S6-ті кеше қазақстандық біреу сатып алды. Естідіңіз ғой? 960 000 теңгеге. Осы көрдіңіз ба? Сендердің партияларыңның кандидаты бар президенттікке. Иә. Сол жаңағы елді аралап жүр, yeah. Өзінің ойын айтып жүр, әлеуметтік yeah. теңділік дейді. Соның ішінде бір не бар да, ол айтады да, бұл капитализм деген бүкіл дүние жүзіне бір жалмауыз сияқты көрсетеді де капитализмді. Бұл сонда мысалы үшін сендер сол бұрынғы жаңағы сталиндік жүйеде коммунистік жүйеге қайтып келгілерің келеді. Жоқ, міне енді мен сізге біздің жүйені түсіндірейін. Yeah. Нарықтық заман дегеніміз ол жаңағы аш қасқырлар сияқты ғой. Қасқырдың қайсысының күші қалады? Сол қасқыр ең көп өзіне кусогын алады да жеп алады. Міне осы нарықтық заманның белгісі. Біз жоспарлы нарықтық заманға өтейік деп жатырмыз. Біз айтып жатырмыз, мемлекеттегі стратегиялық объекттердің барлығы мемлекеттің нысанында болу керек. Толыққанды 100%. Ол нефть болсын, ол мына Қазақ телеком болсын, Қазпошта болсын, өтірік емес қой. 90 жылдан кейін барлығы приватизациядан өтті де, айтыр мемлекеттің 51% бар деген жай ғана шын шаблон. Бірде бір сол жердегі қызметкерді мемлекет жұмысқа алмайды. Барлығын шешетін правлениенің председательдары. Оның барлығы түсінікті, оның барлығы түсінікті. Жоқ, ана кісінің сөзін мен саған сөзбе сөз айтып берейін. Капитализм дегеніміз бүгінгі таңдағы қоғамның негізгі кедергісі. Екі рет айтты, мен соны естідім. Сонда сендер мына тағы мына Қазақстанда сондай бір бұрынғы сияқты бір төңкеріс жасайын деп жүрсің. Жоқ, бұрынғы сияқты деген түсінікті. Сіздер бізді бұрынғы партиямен мүлдем бізді салыстырудың қажеті жоқ. Қою керек. Біз 2004 жылы құрылған жаңадан туындаған Қазақстандағы коммунистердің партиясымыз болды. Сол жерден бастау керек. 2004-тен бастау алу керек. Міне биыл бізге 11 жыл толады. Жазда. Біз осы 11 жыл үшін өзіміз жауап беруіміз қажет. Иә, біз қарсымыз капитализмге. Міне қараңыз. Бізде жоспарлы экономиканы осы күнге дейін қолдамай келді да, соңғы 2 жыл болды бюджетте 3 жылға қаражат салып отыр, жоспарлап отыр. Көрдіңіз ба? Әр қашан, әр бір жетістік ол жоспарлау арқылы болады. Отбасы ғой мемлекет деген. Мысалы мен әке болсам, менің қазір 3 балам бар ма? Мен ойлаймын, а мен үлкенім қыз 20-сында тұрмысқа шығу керек мысалы. Балалы болу керек, мен немерелі одан кейін ұлым келе жатыр, тойын жасауым керек деген сияқты болашаққа жоспарлаймын. Дәл солай. Бізде проблема түскен кезде алаңдаймыз да. Мысалы енді айтпайын десең, Қарағанды облысындағы су тасқыны. Алдындағы болған Қызылағаштағы мәселе. Көрдіңіз ба? Башқа айтады, мен жаңағыдай Алла тағала емес, менің қолымнан келмейді. Дұрыс, ол қолынан келмейді, бірақ алдын алуға әрқашанда болар еді. Бізде басшылыққа деген көзқарас жанашырлықпен емес, қорқу деген көзқараспен қалыптасып кеткен Совет үкіметінің кезінен. Айтпау керек. Проблема бар ма? Айтпау керек. Жоқ, жоқ, енді сендер сол коммунист, сол бұрынғы Совет үкіметін қайтарамыз деп жатырсыңдар ғой. Мен Совет үкіметін қайтарамын деп жатқан жоқпын. Совет үкіметі идеалды мемлекет болатын болса, ол бүгінгі күнге дейін өмір сүретін еді. Яғни ол идеалды мемлекет болған жоқ. Яғни оның қателіктері өте көп болды. Біз сол қателіктерін жасамауымыз қажет. Мысалы, репрессия. Біз қарсымыз. Бәрі ойлайды, мен осы Сәкендерді атқаны үшін, коммунист Жангелдинді атқаны үшін, тағысын тағы басқаларды атқаны үшін біз қолдаймыз, жақсы көреміз. Жоқ. Қазақтың тұлғаларын атқан кеңес үкіметін мен кешірмеймін. Ол мен коммунист болғанымен, ол мен кеңес үкіметінде туындаған жоқ коммунистік идеология. Ол басқа жерде туындады. Оның біз қазір эволюцияланған, яғни 50% жарамсыз ол идеологияның. Сол жаңа 50%-ын біз жаңашылданып енгіздіруіміз керек. Мен қазаққа, мен орысқа, мен ешкімге қарсы емеспін. Мен осы қоғамда әділеттікті орнатуға бір атсалысып жүрген азаматтардың қатарынан. Ал енді келесі бір постулаттарың сендердің. Интернационализм. Оны қалай түсінесің сен? Енді интернационализм деген қазіргі мынау халықтық ассамблея ғой. Оны түсінетін түгі де жоқ. Біз әрқашан оны айтып келе жатыр. Біз 130-дан астам ұлттар осы жерде өмір сүріп жатырмыз. Иә, біз қазақ ұлты ретінде осы мемлекеттің егесі. Сонда сендер сол 130 ұлттың қатарына
Қатардағы жауынгер ретінде қазақты да қойып қоймақсыңдар ғой, солай ма? Жоқ, мына қараңыз, сіз қателесесіз. Осы жерде барлығы қателеседі. Интернационализм дегеніміз ол тек қана барлық ұлттардың ұлттар арасындағы теңдігімен қоса сол жердегі титулды ұлттың басқа ұлттардың алдындағы жауапкершілігінің молдығы. Біз егер де ол мәселені айтпайтын болсақ, біз қазақ үшін қазақ мықты болсын десек, бізде сіз аға түсініңіз. 10% ғана жастарымыз бізді интеллектуалды түсінеді. О, қазақ деп айтқанымен мен басқа ұлтты да қадағаламауым керек, ұрмауым керек, оларды да желеп жебеуім керек. Ол көрші сияқты ғой. Сол себептен біз осындай ұғымды айтамыз. Интернационализм, көп ұлттылық деп. Ойында миы жоқ, ақылы жоқ азаматтар түсініп жүру керек. Басқа ұлттарды, оларда кәдімгі адам, ол да осы жерде өмір сүрген, осы жерде оның ата-бабасы, мүмкін оның ата-бабасының еңбегі одан да зор шығар, ол білмейді ғой. Иә? Ол бұрында қалай көшіп келген жағдайларын түсіну керек та, біз осыны айту арқылы қазақтардың арасында қазақтың бөлек дара күшті халық екенін анықтамауға ғана берілетін постулат. Ал бірақ негізінде біз титулды ұлт ретінде осы елдің жаңағыдай егесі ретінде біздің жауапкершілігіміз молырақ болу керек. Біз түсінуіміз керек. Ал кетті мақұл, жарайды, ал біз ертең бір ұлт қана тұрайық осы жерде. Бір ұлт қазақ ұлты тұрды дейік мысалы қазақта. Ол көбейеміз біз. Әрине, қазақ ұлтының міне соңғы 20 жылда біз 15%-ға көбейіппіз. Ол көбейе береді. Ол дұрыс репродуктивті, дұрыс жүріп жатқан жүйе. Ол арқа кезінде Қытайдың коммунистердің басшысы Мао Цзэдун 100 гүл гүлдесін деген ұран тастаған. Бірақ сол 100 гүлдің барлығы солып қалды. Сол ұранның арқасында 40 миллион адам қайтыс болды. Сендердің ұрандарың жақсы, бірақ нақты істерің соған сәйкес келе ме? Енді қараңыз, түсініңіз да, біз енді қазіргі таңда қолымызда билік жоқ партиялардың біріміз ғой. Бізде әкімшілік ресурс жоқ. Бізде 7 ғана депутатымыз бар, жергілікті жерлерде филиалдарымыз бар. Менің филиалымда, менің қол астымда 8 адам жұмыс істейді. Штатты жұмысшылар, иә, мен 8 адамды басқарамын. Онымен қатар өзіміздің 6000-нан астам мүшеміз бар. Біз енді әрине үлкен мемлекеттік машинаға қарсы төтеп бере алмаймыз. Бірақ мен мемлекеттегі бір тұрақсыздыққа күресіп жатқан жоқпын. Мен үшін Украина, мен үшін Қырғызстан керек емес. Бірақ мемлекеттің қателіктері бар ғой. Ол мемлекет дегенде отбасыдағы әке сияқты ғой, кейде қателеседі. Сол кезде біз айтуымыз керек шыңғырып. Ой, мына жерде қате кеттіңдер. Мына жерде дұрыс басып жатқан жоқсыңдар. Қандай мәселені айттыңдар? Мысалы, зейнетке жас толуға айтқан кезде біздің 7 депутатымыз да қарсы дауыс берді. Барлығы қолдады. Есіңізде ғой? Білетін шығарсыз. Айта бер. Иә, бірінші мәселе. Екінші девальвация болған кезде біз айттық, біз қарсымыз. Әрине, қазір сол жасалған девальвацияның жақсы жақтарын қазір қоғам көріп жатыр. Көрдіңіз ба? Мемлекет бір шаг алға басты да қадам. Біз сол кезде қарсы болдық, бірақ қазіргі таңда мына Ресей бізге тағы да девальвация керек болып отыр, Ресейдің келіп жатқан мына тауарлар. Жоқ, тағы қандай? Әлеуметтік теңдік. Біз айтамыз, әлеуметтік жауапкершілік. Қазақстан Республикасында 3 миллионнан астам жұмыссыз бар. Міне қазір түсіріп жатсыздар ғой, осыны есте қалу керек. Қараңыз. Бізде мемлекеттік статистика 600 мың ғана жұмыссыз бар дейді бізде Қазақстанда. Мен айтам 3 миллион 200 мың жұмысшыз бар деп. Қалай? Бізде Қазақстан Республикасының мемлекеті айтады. Бізде 2,7 миллион халық өзін өзі жұмыспен қамтамасыз етушілер дейді. Естігесіз ғой? Самозанятый, солай айту керек шығар, барлығы түсінеді. Олар кімдер? Сіз ойламаңыз, ол бәрі ойлайды, ол базарда сауда жасап жүргенде. Жоқ, қателесесіз. Базарда сауда жасап жүргенде олар жеке кәсіпкерлер. Олар кіші және орта бизнесқа кіріп кетеді. Өзін өзі жұмыспен қамтамасыз етуші, даяшы, көлік жуушы, Алматыға келіп арба итеруші, ешқандай да әлеуметтік жағдайы қорғалмаған, ертең зейнет алмайтын, өзінің бейнетінің зейнетін көрмейтін азаматтар. Олар кімдер? Олар сондай азаматтар. Енді оған 600 мың ресми жұмыссыздарды қосатын болсақ, 3,2 миллион жұмыссыз. Үлкен ол армия ғой. Жұмыссыздықпен кәдімгі наркоманиямен күрескен сияқты күресу керек аға. Ол жұмыссыздық деген ол бір терроризм ғой. Енді осы фактіні шешудің қандай жолдарын ұсынып отырсыңдар? Мысалы үшін. Міне қараңыз, енді осы фактіні шешу жолдары өте жоғарғы мықты деңгейде, оп-оңай ғана айтуға болады осының шешуін. Міне қараңыз, жұмыссыздықты шешудің жолдары. Ең бірінші, жоғарғы оқу орындар қазір бізді мұғалімдер, университеттер кәдімгі бизнесқа айналысып кеткен. Оқушыны шығарады да айтады, қарағым, бізде статистика қалай жасалады білесіз ба? Грантта оқысаң, айналайын маған бір не алып кеп бере салшы дейді. Анықтама. Бір жерге жұмысқа тұрдым, практикаға қарай жұмысқа тұрам деп. Грантта оқитындардың барлығы соны тапсырады. Мен Қазақ ұлттық университетін бітіргенде де көрдім. Басқа да университеттерде де бітіргендерді көріп жатырмын, естіп жатырмын, иә. Соның арқасында Қазақ ұлттық университеті айтады. Да, міне біздегі 100% бітіргендердің 75% жұмысқа орналасты, қалған 25% олар ақылы қызметте өздері оқыған дейді. Міне. Мәжбүрлеу керек. Бүкіл әлемде дамыған университеттер үш категория бойынша рейтинг жасалады. Бірінші, студенттерінің жұмысқа орналасуы,
Екінші, сол студенттердің барған жердегі алатын жалақсы. Үшіншісі, жұмыс орнының осы студенттер жайлы айтатын, артынан айтатын сөздер жа, мінездемесі. Міне, бізде осының біреуі де жасалмайды. Бізде мүдделі емес, ол бизнес. Енді айту керек, 5000 студент оқытып атыр ма? Өздер айту керек, 500-ін бітіріп атыр, соның 75%-ын, или 80%-ыне 400-ін жұмысқа орналастырмаса, лицензиясын алу керек. Оның орнына басқа университеттер қойылды. Тағандай мәселе. Бірінші мәселе. Екінші мәселе, бізде бизнесте өзіңіз айтып отырсыз ғой міне, жауапкершілігі шектеулі организациялар бар, тоулар. Айлық табысы 5 миллиард теңгеге дейін табатындар бар да, 3 адам жұмыс істейді. Немен айналысады олар? Олар генеральный подрядчик. Таныс тамыр арқылы ұтып алады, субподрядчикқа бере салады, ортасында өздері миллиардтарды ұстап отырады. Қадағалауға болмай ма? Не үшін бізде финполиция отыр? Қадағалау керек қой. Бұл бизнес қой. Қалай ол бизнес? Бизнес болғанда да, мені қараңыз, тоғыларда табысы 5 миллиардтан асатты, 3 адам жұмыс істейді. Арғарай кеттік. Ресми түрде. Арғарай кеттік. Осы мәселені шешуге бола ма? Арғарай кеттік. Болады ғой? Болады, арғарай кеттік. Екінші мәселе, үшінші мәселе, көп векторлы экономика жасау керек. Біз кетуіміз керек мына нефтяной игладан. Осыған ұмтылуымыз керек. Мысалы, мына лампаны алайық. Бізде вольфрам бар ма? Бар. Мынадан да пайдалы. Мынау кәдімгі азаңғы жарықты беріп тұрғанымен адамның көзіне. Бізде кеше ғана айтты, Қызылордада енді стекольный завод салынатын болды деп. Қарағым, 20 жыл бұрын салу керек еді сол әйнек заводын. Барлығымыз қойып алдық Қытайдың әйнегін. Енді ол заводтың кімге керегі? Көрдіңіз ба? Аяқ киім шығаратын заводтар. Жеңіл өнеркәсіпті дамытайық та. Опаңай ғой. Қиын емес. Оңтүстік Қазақстан, біз айтып отырмыз, урбанизация жүріп жатыр. Солтүстік пен оңтүстік бөлініп жатыр. Әңгіме солай болып отыр ғой. Айналайынау. Солтүстік Қазақстаннан мені қараңыз. Кішкентай зауыт сал, цех 2000 адамға, лампочка шығаратын. Керек па? Керек. Мемлекеттік органдардың барлығы сол зауыттан алсын лампочкаларын, алатын светтерін, жарықшамдарын. 2000 жұмысшыға оңтүстік Қазақстаннан бір топ 1000 жұмысшы жас балдарды алу керек те, сол жаққа қарай көшіру керек. Мынандай условия қою керек. Қарағым, сен осы жерде жұмыс істейсің. Егер де осы солтүстік Қазақстанның қызын алып, осы жерде үйленетін болсаң, осы жерде қалатын болсаң, бізде солтүстік Қазақстан адам саны азайып отыр деп қоя, саған біз үй береміз, жай береміз. Осы зауытта өсесің, өнесің деген. Бұл үлкен бір стратегиялық жұмыс болу керек, аға. Ол сіз айтты, мен айттым, мына жерде журналистер жазды мен шектелмеу керек. Оны істеу керек. Министрлердің барлығы кабинеттерінде креслоны тоздырудан қашу керек. Министр, білім министрлігі ма, әрбір ректормен кездессін. Мен болғанда ректормен барып кездесетін едім. Қарағым, кел айтшы мен әңгіме. Қанша студент сені бітіреді? 5000 студент. Қанша жұмысқа орналасты? Түсінікті. Опаңай. Осының барлығы бізде бар. Кішкентай зауыт салатын ақша бар. Фир бойынша салу. Оның барлығын өздерің айтып жүрсіңдер. Айтып жатырмын. Соны өздеріңнің мысалдарыңмен іс жүзін асырып жатсыңдар ма? Бізде бар. Бізде кішігірім. Енді Қостанай облысында жаңа Большевичка деген кішігірім фабрикамыз бар. Енді бізде әрине ондай мүмкіндіктеріміз жоқ. Мына Қызылорда облысында енді біз кішігірім мынандай әк шығаратын бір месторождение ашайын деп жатырмыз. Енді ол бірақ оған көп қаражат керек. Біз мемлекетке барып едік, енді оларға бізде білесіз ғой, бизнес проект дейді да, бизнес проектті біздің адамдарға жаздырады да, сізге біз ақша бөлеміз дейді. Мен қараңыз, бізде қалай бизнесқа ақша бөлеміз, ол біз дайынбыз дейді да, европейский стандарттармен жаздырады. Қарағым ау, біз әлі оған жеткен жоқпыз ғой. Қазақ, оған не Европа керек? Мен 50 мал сатып аламын да, келесі жылы оны 100 мал қыламын деген екі ақ ауыз сөз керек болды. Барды қорасын көр, қойшысын көр, шопанын көр, жерін көр да бер. Мынандай білімсіз, түсінікті, білімділікті, біліктіліктің қажеті жоқ ол жерде. Түсінікті. Енді елбасымыздың айтқан тезистарыңның біразымен келісуге болады, біразымен толығымен келіспеуге болады, бірақ дегенмен де өздерінің 90 мың мүшелерің бар екен. Осындай жастар коммунистік идеологияның бойында тұратын болса, Қазақстанда белгілі бір тепе-теңдік болады деп айтуға барлық негіз бар. Бүгінгі студиямыздың қонағы болған өзі коммунист, саясаттанушы, тарихшы Елнұр Бешенбаев. Сізге де көп рахмет. Келесі кездескенше.